Кесіндінің ұзындығын қалай табуға болады? Сызғышты аламыз. Кесіндінің басына сызғыштың 0 цифрын сәйкестендіріп қоямыз. Кесіндінің екінші шеті көрсетіп тұрған сан кесіндінің ұзындығын білдіреді. Бірінші кесіндінің ұзындығы 4 сантиметр. Бұл үшбұрыш. Үшбұрыштың үш қабырғасы бар. Бірінші қабырғасының ұзындығы 3 сантиметр, екіншісі 4 сантиметр, үшіншісі 2 сантиметр. Бұл квадрат. Шаршы – бұл барлық қабырғалары тең төрт бұрыш. Тік төрт бұрыш – қарама-қарсы қабырғалары тең төрт бұрыш. Тік төрт бұрыштың ұзындығы 5 сантиметр, ені 3 сантиметрге тең.